15 жылдан бері намаз оқиды, әйелі орамал тақпайды. 15 жылдан бері ұстаздардың сабағына қатысады, апталық сабақтарға мешіттерден қалмайды, бір мешіттің жамағаты екі үш рет умраға барып келген. Бүкіл әлем пайғамбарымыз алейхиссаламды педофил деп атырып, бірдеңе дейді, қатын құмар дейді, тағы не? Бизнесмен ақшаны жақсы көрген дейді, в общем, түрлі бәле жалыларын бүкілін жағып атыр дейді пайғамбарымызға. Үстіме кім бастырып кетсе де маған парқы жоқ деп айтады дейді. Кез келгенмен ұрсам сен екеуің үшін дейді. Ене мен келін ұрысып қалады, тағын бірдеңе, ақша жоқ. Көп қой қазір, ә? Сіз өмірден өткеннен кейін барып әдемілеп көметті, үстіңе әдемілеп топырақты үйеді да, бір рет құл халақ сүресін оқиды да, айналайын енді өзің жауап бер енді, бізді кешір дейді да, барып палауыңды жеп отырады. Адам мақсатты қаншалықты алыс қойса, майда нәрселермен сыналмайды деген нәрсе бар. Мақсаты қаншалықты ірі болса, майда шүйде нәрселермен сыналмайды. Ол енді сол ірі нәрселермен сыналады деген сөз бар. Қазір бізде көп жерде осы мақсаттың жоқтығынан адамдар ісін соңына дейін жеткізе алмай қалады, тағысын тағы айтыр. Сонда ең әуелі надан бастайық. Адамның Аллаға деген махаббаты бар, баланың анаға деген махаббаты бар, әйелдің күйеуіне деген махаббаты бар. Махаббаттың түрлері көп қой. Сонда Алла, адамның Аллаға деген махаббаты не ол десе, Аллаға, Алла айтқан жолмен жүру. Яғни, «Қол ин кунтум тухиббуна Аллаха, фаттабиуни», «Ей Мухаммад, оларға айт, егер олар Алланы жақсы көремін десе, саған ілессін» дейді. Пайғамбарымыз, Мухаммад саған ілессін деп пайғамбарымызға айтып отыр. Енді, пайғамбарымыздың әйелдері болды ғой. Ол әйелдері де өмірде неге біздің керемет условиямен өмір сүрмейміз, неге біздің үйімізде пердеміз жоқ, неге біздің көлігіміз жоқ деген сияқты пайғамбарымызға келіп шағымдарын айтқан екен. Немесе ол пайғамбардың әйелдері. Демек, бұдан кеп шыға деген бірінші қорытынды. Әйелдерге ренжуге болмайды екен ғой. Ер кісілер қауымы. Маған анандай жағдай жасап бер, маған үйтіп бер, көйлегі әпер, алдына әпер, тұрауыз әпер. Пайғамбардың әйелдері де сондай болған екен да. Сонда, Алла Тағала именно осы тақырып жайлы уақи түсіреді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға аят келеді. Ей Мұхаммед, оларға айт дейді. Егер олар қаласа, олардың қалаған условияларын жаратып береміз дейді. Бірақ оларға талағын бересің, сенің әйелің болмайды екенші дейді. Олармен ажырасасың дейді. Олар қалағандай өмірінің соңдарына дейін бір шикарный өмір сүреді, бірақ сенің әйелдерің болмайды дейді. Сөйтсе, пайғамбарымыз алейхиссалам Айша анамызға айтып отыр. Ей Айша дейді, барда үйіңе барда әкеңмен, анаңмен ақылдас дейді. Егер сен қаласаң дейді, сен қалаған өмірді мен жаратып беремін дейді. Үйің зор болады, жағдайың зор болады, ішіп жейтінің зор болады, керемет болады. Бірақ бұдан кейін менің әйелім болмайсың дейді. Екеуміз ажырасамыз дейді да. Сөйтсе Айша анамыз айтып отыр. Оны әкеше мен ақылдасын естеймін дейді. Ақылдасатын нәрсе емес қой ол дейді. Мен сізді таңдаймын дейді. Мені таңдасаң онда маған ілес дейді. Мені таңдасаң онда маған ілес дейді. Әйелменен, әйелдің махаббаты қашан күйеуіне деген махаббаты қашан өзінің дәрежесіне дейін көтеріледі десе, күйеуіне ілессе дейді. Күйеуін жақсы көру, оның қызметін қылу, ол толық махаббат болып саналмайды деген. Қашан күйеуімнің мақсаты менің де мақсатым деп түсінсе дейді, сонда екеуінің орталарындағы мақсат тең болады дейді. Махаббат өте жоғарғы дәрежеге шығады дейді. Бір кісілер бар, еркек кісілер жақсы түсінуі мүмкін оны сен. 15 жылдан бері намаз оқиды, әйелі орамал тақпайды. 15 жылдан бері ұстаздардың сабағына қатысады, апталық сабақтарға мешіттерден қалмайды, бір мешіттің жамағаты екі үш рет умраға барып келген, бірақ әйелі орамал тақпайды, намазды оқымайды. Көп қой ондайлар. Неге олай десе, күйеуінің мақсаты бөлек, әйелінің мақсаты бөлек дейді. Екеуі екі жақ ажыралып кеткен дейді да. Бірақ әйел оны құрмет қылғаннан шайын дайындап береді, тамағын дайындап береді, киімдерін дайындап беріп жүре береді дейді. Бірақ мақсаттары бөлек дейді. Қашан әйелдің мақсаты, күйеуімнің мақсаты менің мақсатым деп түсінсе дейді, сонда олардың махаббаты өте керемет болады дейді. Енді мақсат. Рисала деген киноны көргендер бар ма? Пайғамбарымыз алейхиссаламның ең алғашқы шыққан киносы. Хабар барлар бар ма? Рисала туралы? Сол кино жайлы? Рисала деген кино бар. 97 жылы шыққан ба? Білмеймін, неше жылы шыққан. Бірақ ескі кино енді. Ескі кино.
сол киноны шығарған түркиялық Мұстафа деген жігіт. Мұстафа деген жігіт сол киноны істеп шығарған. Өзі Англияда режиссерлікке оқыған жігіт. Мұстафа. Сонда Насрани, мұсылман емес, Насрани дініндегі бір қыз жақсы көріп қалған дейді. Сөйтіп екеуі үйленетін болды. Сөйтіп ана қызға неке түнінде айтып атыр дейді. Менің бір ұлы мақсатым бар дейді. Егер сол мақсатқа ілесемін десең, сенің осы мақсатың үшін мен де күресемін, саған көмектесемін десең, екеуміз некелесейік. Егер жоқ десең, осы жерде некені тоқтатайық деп айтады дейді. Қандай мақсат ол десе, бүкіл әлем дейді. Бүкіл әлем пайғамбарымыз алейхиссаламды педофил деп атырып, бірдеңе дейді, қатын құмар дейді, тағы не? Бизнесмен ақшаны жақсы көрген дейді. В общем, түрлі бәле жалларын бүкілін жағып атыр дейді пайғамбарымызға. Сол уақытта да болған екен де ол. Қазіргі тәңіршілдер қазір шығып енді көріп отырық па десек, оларда да болған екен ғой сол уақытта. Мен өзімнің салам бойынша және де айттық қой, қолымызда не келеді, сол жайлы дінге, соменен дінге қызмет қылуға болады деп. Мен өзімнің салам бойынша дейді, пайғамбарымыз алейхиссалам жайлы кино істеп шығармақшымын дейді. Егер пайғамбарымыз алейхиссаламның қандай кісі болғандығы жайлы мен бүкіл әлемге пайғамбарымыздың қандай болғанын дәлелдеп бермекшімін кино арқылы дейді. Егер осы жолда маған ілесемін десең кеттік дейді. Егер жоқ, мен кешір, мен сенің пайғамбарың жайлы үйтіп жан күйдірамайды екем десең, осы жерден тоқтатайық деп айтады дейді. Бір насрани қыз мұсылман емес дейді сол кезде. Кейін ислам дінін қабылдаған дейді. Сол кезде сол насрани қыз болды деп айтты дейді. Мен сенің пайғамбарыңның бүкіл әлемдерге таныту үшін, қандай кісі болғандығы жайлы білдірту үшін осы жолда күресемін деп айтады дейді. Сөйтіп сол жерде екеу үйленеді, сол кезде болса бір 30-ға жақындаған жігіт шығар сол жасы. Ата Аллаху алам, жасы Аллаху алам неше екен. Сосын екеуі сценарий жазып шығарады пайғамбарымыз жайлы. Екеуі. Сосын жаяды. Бізді қолдайтын кім бар, біздің киномызды шығарып жіберетін кім бар деп. Иордания мемлекет шақырады патшас. Айналайын, келе ғой. Мен саған кино шығарысуға көмектесем. Ақшаңды өзім берем. Өзім спонсорлық қылам деп Иордания мемлекет шақырып алады олар. Иорданияға екеуі бір чемоданмен кіріп барды дейді. Сөйтіп енді кино шығаруды бастайтын уақытта Саудия қарсы шығады оған. Ол кезде кино шығару, шығармау жайлы талас тартыс. Пайғамбарым жайлы кино шығару, ол дұрыс па, дін бойынша дұрыс емес па? Мүлдем қатты айқай-шу болып, газеталар қайнап, радиолар қайнап атқан уақыт дейді сол кезде осы жайлы. Саудия айтады, неге Иорданияға киноны шығармайсың дейді. Ана екеуін мемлекетіңнен шығарып жібересің дейді. Немесе бізді дұшпаның деп білдей ма, қайда қысым көрсетеді ғой қолынан келгенше. Иордания мемлекеті ана екі жасқа қарасаңшы, екеуі нені мақсат қылды? Екі мемлекет бір-бірімен не қылып жатыр? Мақсаттың ұлылығы. Өткенде де осы мысалды келтіріп айттық. Үйленіп жатқан біздегі екі жас, үйленіп жатқан екі жас. Қосылуындағы мақсаты 8 соттықтық учаскадан шықпай жатыр. Үй салсақ, машина алсақ, пердеміз зор болса, кухнямыз зор болса, жаңағы тағын еді. Осындай 8 соттықтық учаскенің ішінен шықпай жатыр мақсат. Сол мақсат 8 сотықтық учаскенің ішінен шықпай жатқаннан кейін Алла Тағала айналдырып әкеп сынай береді, сынай береді дейді сол учаскенің ішінде. Ене мен келін ұрысып қалады, тағын бірдеңе, ақша жоқ. Көп қой қазір, келісе алмай жатыр, екеуі ажырасып кетіпті, үйтіп қапты, бүйтіп қапты. Неге десе, мақсаттың тарлығынан дейді. Мақсаттың тарлығынан дейді. Есенғали деген біздің медреседе оқытқан ұстазымыз бар. Мына Жәнібектер, Асадулар жақсы таниды. Өзіміз туылып өскен ауылдың имамы. Сол кісінің бір келтірген мысалы бар еді. Анау дастарханның бұрышында тұрған бір нәрсені мақсат қыл дейді да. Мына алдыңдағы нәрсені мақсат қылмай дейді. Егер алыстағын мақсат қылсаң дейді, соған қолың барып жеткен кезде мынау астыңдағылардың бәрі сенің қолыңның астында қалып кетеді дейді. Түсінікті ғой? Соның үшін мақсатты мына жер қып қойма дейді. Мақсатың кетсін дейді, алысқа кетсін дейді. Мақсатыңа жете алмасаң сол жолда өлесің дейді. Баяғыда бір шымал шығып баратыр дейді. Болмаса да мысал қып келтіріп айтқан ғалымдарымыз.
бір жанды келіп, қайға кетіп барасың деп сұраса, Меккеге деп айтады дейді шымал. Сен қуасың ба, Меккеге жетіп барамайсың ғой десе, жетіп барамасам да осы жолда өлемін ғой деп айтады дейді. Соның үшін үйленіп атқан екі жас не болу керек? Мақсаттары ұлы болу керек. Үй салсақ, машина салсақ, болды ма сонымен? Осы үйдің ішінде зор болып жасасақ, бітті ма сонымен? Мақсат болды ма? Ондай емес қой. Иордания мемлекеті айналайын, Мұстафа, братжан, бізді кешірен. Біз сенің киноңа көмектесе алмайтын болдық. Бізге осындай қысымдар көрсетіліп жатыр дейді. Сөйтіп, біз Аллаға тәуекел еткен адамбыз, Алла бізге тура жолды көрсетті деп, екеуі бір чемодан алып шығып кетті дейді қайтып Иордания мемлекетінен. Сосын оны қай мемлекет шақырады? Ливия шақырады. Ливияның сол кездегі патшасы кім? Муаммар Каддафи шақырады. Өзі сәл жау жүректеу болған ғой, е? Муаммар Каддафи. Екеуін шақырып алып айтады дейді Муаммар Каддафи. Мен не жесем соны жейсіңдер, не ішсем соны ішесіңдер дейді. Мен қай жерде ұйықтасам, сол жерде ұйықтайсыңдер деп айтады дейді. Үстіме кім бастырып келсе де маған парығы жоқ деп айтады дейді. Кез келгенмен ұрсам сен екеуің үшін дейді. Сендерге мынау бүкіл армияны бердім, осыны әскер ретінде қолданып, пайғамбарым жайлы кино шығарыңдар деп айтады дейді. Сол пайғамбарымыздың сол Рисалат киносы Ливияның шөлінде шығарылған, Охоттағы оқиғалар бар ол жерде, тағысын тағы ескі кино ғой енді. Сол Ливияның шөлінде шығарылған кино ғой сол. Екеуі бүкіл Ливияның әскерін қол астына алып, сол жерде әскер ретінде, актер ретінде пайдаланып, Рисалат киносын істеп шығарған. Осы жап жас екі жаста. Сосын не қылды? Мақсаттарына жетті. Бүкіл әлемге пайғамбарымыздың қандай болғандығын бір кино арқылы өзінің қолынан не келеді, сол арқылы дәлелдеп берді дейді. Сол Ливияға рахмет ретінде, Муаммар Каддафиге рахмет ретінде Умар Мұхтар деген киноны сол жерде тегінге сценарий жазып, сол жерде тегінге шығарып берген дейді сол киноны. Сол режиссер бала. Умар Мұхтар жайлы киносы жайлы хабарлар бар ма арамызда, хабардар адамдар? Умар Мұхтар деген сол Ливияның Қабанбай батыр екен ғой. Бөгенбай батыр екен ғой сол Ливияның да. Ең алғашқы мұсылман емес кәпірлерге қарсы шыққан, мұсылмандарды қырып атқан, сойып атқан кәпірлерге ең алғашқы рет джихадқа шыққан кісі екен Умар Мұхтар деген. Екеуі нені мақсат қылды соған жетті. Жәндегідей жете алмасақ та осы жолда өлеміз ғой дегендей олар жетті, бірақ өлтірілді. Мысырдың қонақ үйінде жатқан жерінде екеуін бомбалап өлтіріп жіберген деп айтылады Мысырда. Екеуі де сол жерде өмірден өтіп кеткен жастайынан, бірақ артында не қалды? Пайғамбар жайлы кино қалды. Пайғамбарымыз алейхиссаламды бүкіл әлемге қандай екенін дәлелдеп бере алды бір кино арқылы. Бір кино арқылы. Соның үшін не жерде қыз шығаратын, немере үйлендіретін, ұл үйлендіретін, келін түсіретін кісілер көп, немесе үйленейін деп жатқан, тұрмысқа шығайын деп жатқан қарындастарымыз отыр. Мақсатты ұлы қою керек. Мақсатты. Астыма бір джип алсам, екі этажды үй салсам деген нәрсеменен тоқтап қалмау керек. Адамның миссиясы ол емес. Адамның миссиясы ол емес. Адамның миссиясы Алла жолында, ұлт жолында, қазаққа немесе жалпы өзінің ұлтына қызмет етемін деп, дініне қызмет етемін деп ұлы-ұлы мақсаттарды алға қойған болу керек екен. Сонда жәнлік біз айтқан ене мен келіннің ұрысып қалуы, қайненемен ұрысып қалу, тағы не ажырасып кету, дүниеге таласып қалу, машинаға таласып қалу, бұл нәрселермен сыналмайды екен адам, мақсаты ұлы болса. Тыңдағандарыңызға Алла разы болсын. Мынау жәндегі ақ жаулықты орамалдарыңыз жайлы бір нәрсе айтып кетейінші. Жәнде қай апам айтқан білмеймін, біреу уахабист деп жатыр, бірдеңе сектаға кіріп кеткенсің деп жатыр, орамал тағы бірдеңе деген. Менің де анам осы Арафамен ұмыраға барып келген. Осы ұмыраға барып келгеннен кейін сіздер сияқты орамал тағып жүретін болды ғой. Өткенде үйге барып қалсам, бүкіл ағайын, туған, туысқандар, абысындар сен уахабист болып кеткенсің, бірдеңе шірдеңе деп айтып жатыр деп айтып қалды. Тура сіздердің әңгімелеріңізді айтып жатыр. Айнаған сияқты болып тұрды енді маған өзімше. Орамалды шешкісі келіп тұр ма деп ойлап қалдым енді. Сосын мен анама айтып жатырмын. Сол сізді сектаға кіріп кеткесін, үйтіп кеткесін, бүйтіп кеткесін деген адамдар бір күні сізді өмірден өтесіз ғой деп жатын. Сіз өмірден өткеннен кейін барып әдемілеп көметті, үстіңе әдемілеп топырақты үйеді да, бір рет құл халақ сүресін оқиды да,
айналайын, енді өзің жауап бер енді. Бізді кешір дейді де, бар палауыңды жеп отырады. Дұрыс па? Бар палауыңды жеп, пәленшені Алла рахметіне асын дейді де, қырқыңнан кейін есіңнен шығарады. Өлдің, өштің деп соны айтады, ә? 40 күндік асың беріледі, есіңнен шығарады, кейін жылдық асыңда бір рет есіне алады да, ғұмыр бойы ұмытып жібереді кейін. Ғұмыр бойы ұмытып жібереді. Сені бір орамалдан қайтаруға әрекет жасап жатқан адамдардың сен өлгеннен кейін халі осылай. Халі осылай. Соның үшін адамдар үшін өмір сүруді қою керек. Ана Жарқынбек деген ағамыз айтады ғой, осынша жыл адамдар үшін өмір сүріп келдік, адамдар үшін өмір сүруді қою керек, Алла үшін өмір сүру керек. Қашан адамдарға жағам десеңіз, валлахи Алланың атымен ант етейін, ешқашан ұнай алмайсыз адамдарға. Қашан Аллаға ұнайсыз, содан кейін адамдарға ұнайсыз. Тыңдағандарыңызға Алла разы болсын. Осындай жиындарда бас қоса берейік. Сол қасиетті мекендерде иық тіресіп жүріп құлшылық қылуды Алла баршамызға нәсіп етсін. Тыңдағандарыңызға рахмет.